Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 2011 жылдың 1 шілдесінен бастап, іске қосылған жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы. Аты айтып тұрғандай, елімізде екі қолына бір күрек таба алмай, жұмыссыз жүрген әлеуметтік жағдайы сын көтермейтін отбасыларды жұмыспен қамтамасыз ету жөніндегі кешенді бағдарлама. Елбасының тапсырмасымен әзірленген бұл бағдарламаның басты 3 қағидасы бар. Олар кәсіптік курстармен білім беріп, жұмысқа тұрып кетуіне жағдай жасау. Осы орайда осы бағдарламаның шарапатын көріп отырған азаматтар біздің өңірде бар. Сөзімізді келесі бейнеүзік тарқатады. Үрбибі Хакимова Шаға ауыл округінің тұрғыны, 2013 жылы жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасының шарапатын көріп отыр бүгінде. 2 миллион 300 мың теңге несие алып, 13 бас ірі қара мен 4 бұзау сатып алыпты. Қалған қаржыға осы түлікке қажетті жемшөбі мен қора жайының жағдайын жасап алған. Мен 20-20 бағдарламасына барып несие алдым. Бұл несиеме сиыр бас сатып алдым. Сол сиырлардың міне осы таңда қазір пайдасын көріп отырмын. Құрт, май, сүт дегендей. Отағасы екеуміз қараймыз оған. Осыны берген немізге елбасымызға рахмет. Қанша жеңілдіктермен беріп, Құдайға шүкір жақсы қазір. Құрт, май, ірімшік, әтер бұйырғаны сатып. Несиені 4,5 жылға алған екен, 6 айда бір қалтасындағы қаржысынан төлейді, әрі кепілге үйін қойыпты. Осы арқылы екі адамды қосымша жұмыспен қамтып отыр. Бүгінге дейін егін шаруашылығын жанына серік еткен отағасы қазір малға қарап отыр. Үрбибі апа айран сүтін базарға өткізіп, несиенің несібесін көруде. Бұл ауыл округінен 4 адам осы бағдарламаның тұтынушысына айналған. Маған ешқандай қиын жоқ. Мен қайта оны бір өзім немен қараймын. Ынты-жынты мен жақсы неғып қараймын да малға. Ол маған сиыр көпі азы бәрбір. Жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасының екінші бағыты бойынша кәсіп ашып жұмыссыздар саны біршама азаюда. Солардың біріне Батыржан Қасымов дәлел. Бабайқорған ауыл округінің тұрғыны бүгіндері 3 миллион несиеге қол жеткізген. Оған бір өгіз, 5 сиыр, 3 баспақ, 3 бие және 25 бас қоз алған. Жемшөбін даярлап екі қолға бір күрек тауып отыр. 20-20 бағдарламасымен несие алдық. Пайызы төмен, халыққа қолайлы. Міне мал алдым қазір. Оқ мал алдым, сиыр, жылқы алып, жақсы пайдасын көріп атырмыз қазір. Осында бағдарламаның жасалғанына рахмет, жақсы. Проценті 6% алып атырмыз. Ол басқа банктерге, басқа неге қарағанда тиімді ғой бізге, жеңіл. Қазір осы төрт түлік малдың күтілуі қалай болып жатыр енді? Қандай пайдасын көріп жатырсыз? Күтілуі жақсы, өсіріп біз мал басын көбейтуім керек болады қазір. Біз туатын сиырлар алдық қазір, 4-5 туады оның қазір. Қойлар алатынбыз, қойлар да туады. Көктемге қарсы өсімін көреміз енді. Өсіріп мал басын көбейтуім керек болады бұны. Рыскүл Ағысбаева Бекзат мөлтек ауданының тұрғыны, аталмыш бағдарлама аясында 2 миллион теңге алған. Берілген қаржыға 80 бас қой, 3 жылқы алған екен. Оның 50 аналық басын көбейтіп отыр. 6% мен кәсіпкерлігімді ашып отырмын. Көріп отырсыздар, менде жылқым бар, мына малдар бар. Осы малдар, жылқылар арқылы әйтеуір өзіміз жағдайымызды көтеріп отырмыз. Осы бағдарламаны шығарып отқанына біздің үкіметіміз басында отырған үлкен кісілерге де рахмет. Мінекей осы бізге осы жағдай жасап беріп отқан мамандарға да рахмет. Осы жердегі кәсіпкерлер болып барлығымыз рахмет айтамыз. Мына осы біздің кәсіпкерлігіміздің арқасында міне қайным да келім де жұмысты болып отыр. Оларға да міне осы өзіміз арқылы жұмыс беріп отырмыз. Ақмарал Ғаниқызы, Олжас Тілесұлы, Тұран, Түркістан.